Бүгін Бақытжан Сағынтаев Қарағандыға келіп бірнеше өндіріс орындарын аралады. Премьер-министрдің негізгі сапары елбасының Қазақстанның үшінші жаңғыруы жаһандық бәсекеге қабілеттілік атты жаңа жолдау аясында ұйымдастырылды. Атап айтқанда кәсіп орындарды техникалық жаңғырту және шағын және орта бизнес пен моноқалаларды дамыту мақсаты көзделген. Сағынтаев басқа кәсіп орындармен бірге қаламыздағы нәтиже сүт фабрикасын өндіріс технологиясымен танысты. Еліміздің премьер-министрі Бақытжан Сағынтаев және бірнеше сала министрлері қарағандылық шенеуніктермен және кәсіпкерлермен кездесіп өңірдің даму бағыттарын талқылады. Сапар барысында Сағынтаев Қазақстанда жүргізіп жатқан технологиялық жаңғырту жұмыстарын жетілдіру және отандық кәсіпкерлерге жаңа өндірістер мен өнімдер шығаруды қолға алу қажеттігін атап өтті. Аймақ басшысының орынбасары Серік Шайдаров өңірдегі ауыл шаруашылығының қаншалықты дамып жатқандығы жайында баяндап берді. Инвестицияға 4,1 миллиард бөлінді Алтайда. Сонымен қатар астаналық шенеуніктер нәтиже сүт фабрикасын аралап, кәсіпорынның жұмыс істеу технологиясында көрді. Фабрика 2003 жылдары қызметін бастаған. Бүгінде сүт өнімдерінің 30 түрін шығарады. Тәулігіне 86 тонна сыр өңделеді. Нәтижеде 190 адам еңбек етеді. Компания басшысы Ерлан Әшімовтің айтуынша, фабриканың Көкшетаудағы филиалында түрік кәсіпкерлерімен бірлесіп, сырдың жаңа түрін шығаруда. Премьер-министр фабриканың жұмысына жоғары баға беріп, алдағы уақытта өндірісті одан әрі дамыту жобаларын қарастыруды ұсынды. Себебі мемлекеттен отандық өнім өндірушілерге зор қолдау көрсетіледі. Жаңабек Наров, Жақсылық Нұртай, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы.